Хабарымызды өңір жаңалықтарынан бастаймыз. Павлодарда ұстаздардың басын қосқан республикалық педагогтар семинары өтіп жатыр. Жиын барысында білім беру жүйесіндегі жаңашылықтар мен жаңартылған оқыту үлгісін талқыланды. Сонымен қатар мұғалімдер қауымы оқыту жүйесіне бірқатар өзгертулер мен түзетулер енгізуді ұсынды. Республикалық педагогтар семинары қыздарға арналған білім беру инновация лицей-интернатында ұйымдастырылуда. Жиын екі күнге жалғасады. Ауқымды шара 2016 жылдан бері өткізіліп келеді. Осы уақыт аралығында кітап авторлар мен оқытушылар 11-ші сыныпқа арналған оқулықтардың мазмұнын талқылады. Негізгі мақсат осы салада қызмет атқарып жүрген ұстаздардың ұсынысын ортаға салу. Себебі жаңартылған білім беру маусымы ел өркендеуіне үлкен септігін тигізеді. Семинары проводятся ежегодно. Семинарлар жыл сайын 2016 жылдан бастап өткізіліп келеді. Оқу процесіне жаңартылған мазмұндағы оқулықтар енгізіледі. Егер өткен жылы 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптардың оқулықтары талқыланса, биылғы жылы біз 11-ші сыныпқа арналған білім құралдарын таныстырамыз. Ертіс Баян өңіріне келген қонақтар мен мектеп бағдарламасына қатысты оқулықтардағы тапсырмаларға да тоқталып өтті. Себебі кітаптағы жаттығулар пәнге сәйкес үш мақсатқа негізделу керек. Назарға алынатын ең басты шаруа оқулықтағы ақпараттың түсінікті болуы. Өйткені жаңартылған білім беру мазмұны бойынша педагогтардың жұмысы жеңілдегенімен оқушылардың жүктемелері артып отыр. Бұл жиынның негізгі мақсаты да осында – жүйені жеңілдету. Әрине бүгінгі таңда жаңартылған білім беру мазмұны бойынша бүгінгі күнгі оқушыларға үлкен талап қойылып отыр. Олар бүгінгі шығарманы тек қана оқып түсініп қана қоймай, оларды жаңа ғаламдық деңгейдегі шығармалармен салыстыра отырып, әдеби сын пікір жаза білу керек. Соны біз әр сабақта сол дағдыларын дамыту керекпіз. Қазіргі таңда 11-ші сынып оқулықтары 4 баспада жарыққа шығады. Атап айтсақ, Атамұра, Мектеп, Арман ПВ және Астана кітап. Әр баспаның өзіне тән ерекшелігі бар. Соған сай жаңартылған білім беру мазмұнын негізге ала отырып басып шығарады. Бұрынғы уақытта теориялық білімге мән беріліп келген болса, бүгінде функционалдық сауаттылыққа көп көңіл бөлініп отыр. Бұған мынадай себеп бар. Бала өз-өзін бағалай білу керек. Өзі білімді таба біліп және де оны өмірде пайдалануға білу керек. Осыған сай оқулықта сай болу керек деп мен ойлаймын. Енді қазір енді осы 4-2 күн арасында біз мұғалімдермен жиналып талқылаймыз және де өзіміздің ұсынысымызды білдіреміз деп ойлаймын. Жиын барысында өңір педагогтары баспа өкілдеріне мұғалімдерге арналған әдістемелік оқулық кешендерін көбірек шығарса деген ұсыныс білдірді. Себебі бұл көмекші құралдар жас мамандарға ауадай қажет. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.